Павлодар облыстық полиция департаменті басшысының орынбасары ұсталды. Оған бюджет қаржысын талан-таражға салды деген айып тағылып отыр. Қанша көлемде, кімдермен сыбайлас болғаны әзірге жарияланған жоқ. Қазіргі уақытта ішкі істер министрлігімен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі тарапынан бірлескен жедел тергеу тобы құрылған. Істі солар жүргізіп жатыр. Жоғары лауазымдағы офицердің қамалуы да жемқорлыққа қарсы екі ведомствоның ымыраласа жұмыс істеуінің нәтижесі деп мәлімдеді ішкі істер министрлігі.